Ассалаумағалейкум барша қазақстандықтар және де Шымкент қаласының тұрғындары. Бүгін біз 10 қаңтар 2025 жыл мынау Абай ауданына қарасты Ынтымақ 2 мөлтек ауданына келдік. Осы Ынтымақ 2 мөлтек аудан тұрғындары бізді шақыртқан болатын. Біз енді көріп тұрсыздар ғой, азанғы таңғы уақытта келіп жатырмыз. Жердің бәрі қатқақ, бірақ бұл кісілер айтып жатыр, сіздер негізі түс қайта келулеріңіз керек еді дейді. Біз енді бәріне рет-ретімен сіздерден де бөлек адамдар күтіп отыр. Бұйырған уақыт осы болып тұр. Аға, өзіңізден бастайын, өзіңіз таныстырып жіберіңіз. Өзім осы Нарван көшесінің тұрғыны Қожақов Қыдырәлі болам. Вообще жалпы бізде мәселе тас төгілу керек көшеге. Таңертең жүре алмаймыз. Екінші, одан кейін ит көбейіп кетті көшеде. Қаңғыбас иттер көбейіп кетті. И үшінші, таңертең светті ерте өшіріп қояды. Балдар тура шығатын кезде свет өшіп тұрады. Сонда сіздерде үш мәселе болып тұр ғой. Бірінші жол мәселесі. Енді қазір әкімшіліктің өзі бірден жолды салып, одан кейін жолдан кейін барып суды, газды кіргізбейді, рет-ретімен болады. Сіздерде газ, су бәрі кіріп қойған ба сонда? Газды бастатты, қазба жерден тоқтап қалды. И тас төгеміз еді, ол бос уәде болды. Новый годтан кейін төгіп береміз еді, ол да қалды. Су кіріп қойған ба бірақ? Су кіріп қойған. Былай мына газда көрініп тұр мына жерде. Айналдырып көрсетші. Тағы өтеді дейді. Ол өтпей жатыр әлі. Соны күтіп отыр бір шетінен. Одан кейін әкімшіліктен келеді, бос уәде беріп кетеді кебәшін. Жылда келеді, джиппен келеді, бір қыздарымен келеді да қарайды да. Бол биыл бітеді дейді, сол күй. Бір суретке түсіріп кетпей ме? Суретке түсіріп кетеді келіп бәрі. Әшейін бос уәде бәрін өзіміз қолдан топырақ төгіп, сосеттер болып, өзіміз ақшамен, камазбен тас шығарып, қолдан төккенбіз. Нарван көшесі ғой, өздеріңіз төккенсіздер тасты. Қатқақ кезде? Иә, былай көшеде жүру мүмкін емес әбеттен кейін. Енді көке сіз жүре алатын шығар, сіз жүре алатын. Бала шағалай болсын. Қиындау болады енді. Жас балдарға қиын болады. И жабай ит асыранды көп. Соның бәрін құрту керек, қаңғыбас ит. Балдар қорқады шығуға. Мына жақта түсіріп жібересіз ба? Автобус кебат, сіздер келмей ме сонда ол? Әпке өзіңіз таныстырып жіберіңізші. Мен осы Нарван көшесінің тұрғыны Надирахан болам. Бізде мына главный көше бар. Главный көшенің басына асфальт тастағанда ояқтан автобус жүреді, и қайылып кетеді. Мына батпақ көшеге келгенде ешқандай автобус да Яндексте келмей жатыр. Бала-шаға бәрі аяғы лайға батып, жүруге қиналып жатыр. Соны әкімшілік неше рет келді, біз барып заявление да тастадық. Әкімшілік ешқандай бізге жәрдем бермей тұр. Әкімшілік болғанда ғабитсыздықпен кірмедіңіздер ме сіздер? Қаланың әкіміне. Сіздер Абай аудан орынбасарлары бізге келді, көрді, өзін таныстырды, тас төседі. Міне төсеген тасты көріп жатсыздар ғой. Лай былшық обед кезінде далаға шығып, даже нан алуға да қиналамыз. Галош вообще лайға батып қалып жатыр. Сол үшін біз әкімден сұранып жатырмыз, осы жылға 25 жылдың басынан бастап біздің көшеге, міне көріп жатсыздар ғой, ана не кетіп жатқанды. Автобустарды, иә, сол бұл жаққа не үшін келмейсіздер әкімшілігі? Неге бұл? Сол үшін келмейді. Негізі келуге құқылы ма олар? Конечно, құқылы. Соншама халық бар. Бір үйде 5-6 бала-шаға бар. Оның бәрі автобуста жүру керек қой, пешком лайға батып, біз ана жолға шығамыз, дәу жолға. Если осы жерге келсе, бізде 55-ге отырып баратын жерімізге барып келетін едік. Соны міне әкімге сұраныспен айтып тұрмыз. Әкім келіп, бізді жағдайымызды көріп, асфальт төсеп, и автобустар жүргізіп берсін осы дәу көшеден. Главный көше, хотя мына майда көше емес, мына главный көшені асфальттап берсін, жартысын тастап кетпей. Енді мынау президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлы жалпы халықтың әл-ауқатын, әлеуметтік жағдайына баса назар аударды. Бастапқы неге қойды? Бірінші, әкімдерге тапсырма берді. Мәселе болып жатқан жерде өздерің барып, көздеріңмен көріп, аяқпен аралап шығыңдар, халықпен сөйлесіңдер деді. Сол әкім келіп көрді ме екен, қалай болып жатыр деп жатырмын да мен соны. Әкімнің орынбасарлары келіп, суретке түсіріп кетті. Асфальт болады деген. Қашан келіп кетті олар? Декабрь айында келіп кетті. Декабрь айында келіп, біз қазір асфальт баспаймыз деді, тас төсейміз деді. Тастардың үлкен, вообще мынандай огромный, дәу-дәу тас тастаған, даже машинада оны аттап өте алмайды. Өтірік тастап кеткен. Рас бастайды ма, әдемелеп, жерді тегістеп, асфальттап берсін, халқын шырылдатпай. Лайға батып қалдық қой, мына сұмдық. Енді декабрь айы дегеніңіз бір ай ғой, енді алдымыздың айтқан екенсіздер. Неге ертерек айтпадыңыздар жаз бойы? Бір жыл алдын шақырған бедіңіздер. Оның алдында да шақырғанбыз бар. Қашаннан бері қозғалып жатыр деп жатқаным ғой? Вообще 1-2 жыл болып қалды бұның айқай болып жатқанына. Жылда айқайлаймыз, барамыз, айтамыз, келмейді. Вообще қақ кеткен ғана көше, тупик болып. Екі көше, мына көшеде бар аршеті. Мына жағы да вообще адам жүру қиындау болады. Осы екі көше қақ кеткен полный. Көке, енді мына жерде өзіңіз таныстырып жіберіңіз. Айтпайсыз ба?
Сіздер тыңдауға келдіңіздер ме? Бірақ осы көшенің тұрғындарысыздар ма? Көкем келатыр, как Жоқ, раз ауылдың. қаңғыбас иттер бар дейді. Мына жерде бала шаға жүрсе қалай болады екен ол, аға? Соны қаңғыбас иттер көбейіп кеткен вообще. Солар қорқады таңертең. Таңертең болғанда азанда свет ерте өшіреді деп жатсыз. Ерте өшіп болады. Соны сәл жарық шыққанда өшірсе әдемі болады. Тура керек кезде балдар баратын кезде қараңғыда шығады тірдектеп. Соны қолға алса сәл. Ол осы жердегі әкімшілікке айтсаңыздар өзі таймерін ауыстырып қояды ғой. Сол 1 сағат. Соны істеп қойса да енді әйтеуір нұр үстіне нұр болады да. Кеңіз әпке өзіңіз таныстырып жіберіңізші. Не мәселе? Айта беріңіз. Бізде Раушан болады осы көшені. Иә, бізде осы только жол ғой. Мына главный трасса өте алмаймыз да бәріміз. Мына Қаған көшесінде де не жоқ. Бағандай асфальт жоқ. Да, тас төсеп кеткен. Сол жол главный бізге керегі. Рахмет. Көкеміз де осы көшенің тұрғыны ма? Как раз көкем де осы көшенің тұрғыны. Тас мәселесі көп. Асфальт. Сөйлеп жіберіңіз көке. Ассалаумағалейкум. Осы көшенің тұрғындары бізді шақыртқан болатын Бақытжан Көпбаевтың ақпараттық агенттігін көге. Енді жол мәселесі қинап тұр дейді. Жаңа лай болып жатыр дейді. Енді біз қатқақта келіп жатырмыз, батпақта білмейміз ғой не болатынын. Көге. Қайта келу керек сонда. Жаңа әкімшілікке барып айтпадыңыздар ма? Ғабит Сыздықбек әкім жақсы жұмыс істеп жатыр дейді. Жоқ, көрініп тұр, көзге көрініп тұрған несін айтасың. Мына қазір қайта бердің бар батпақ болады. Мына яқсын бар батпақ болады. Өзіңіз таныстырып жүріңіз көге. Мен Шыныбек мына жерде тұрамын, мына жерде. Кіші баламмен қолымда. Оның кейін мына свет, мына көшенің бәріне свет жүрген мынаның бәріне. А мына көшеде жоқ. Свет жоқ па? Жоқ. Түнде де жанбайды. Жанбайды. Мына яқты бәрі свет қойып келген бәріне. Жарықпен барлығын қамтамасыз етіп жатыр еді бұл көшелердің барлығын. Жаңа район бәлде. Жоқ, көрсе не, көруге болады ғой мына жерде. Көше жарық қолданбаған әлі? Жоқ, полды қап кеткен, мына көше, ембі көшесі полностью қап кеткен. Мына абайларыңызда қаңғыбат ит емес па? Түсір. Қарғыбау жоқ қой. А? Сіздікі ме? Қарғыбау байлап қойсын. Ол қаңғыбас итке жатып кетеді ғой, қарғыбау жоқ болғаннан кейін. Онда біз сіздердің талап арыздарыңызды, мұң-мұқтаждарыңызды қазір әлеуметтік желіден Бақытжан Көпбаевтың ақпараттық агенттігі шығарамыз. Құзырлы органдар бұны анықтап, жаңағыдай, егер уақытында төселмей жатса, мүмкін тексеру жүргізіп, ақ-қарасын ажырататын болады көге. Айта беріңіз, қандай бабы? Мынау газдың мынау нелерін қойып кетіп жатыр. Шырпыларын. Шырпыларын. Кей жерге қоймайды. Алалап жатыр ма, қалай болып жатыр? Ақша беріп жатсыр ма, не сонда? Жоқ, ақша беріп жатқанымыз жоқ. То анандай дейді, то мынандай дейді. Адам түсінбейді. Сізде жарық та жоқ, шырпы да жоқ па көшеңізде сонда қазір? Ретімен келатқан шығар мүмкін. Мүмкін онда, мүмкін. Мына көшелерді мына мәселенки әлі фундаменттер жоқ учаскеде, ол жерге де шырпы қойып кеткен. А бір жерлерде тұрғын үй 5-6 жыл болған тұрған үй, ол жерде еш нәрсе жоқ. Енді біз оны құзырлы органдар анықтай жатыр. Біздікі сіздердің ақпараттарыңызды, мән-жайларыңызды жеткізу. Сіздермен бірге болған тәуелсіз тілші Мұсабаев Сырым, Бақытжан Көпбаевтың ақпараттық агенттігі, рахмет, алғыс білдіреміз.